көбісі камера қосқан кезде өзгеріп кетеді екен да адамдар. Былай камера запись басталады ғой. Сол кезде бірден өзгере кетеді екен. Ол өзі болмай қалады ғой. Мүлдем басқа адам. Мен бірнеше адамды көремін ғой былай өмірде шынайы қандай екенін. Ал камераның алдында оны танымай қаламын да мен. Сосын оның несі кетіп қалады ғой, ерекшеліктері, өзінің характері болады, мінездері. Сол шықпай қалады да адамның. Әрқашанда ол маска тағып алады и басқа адам болып қалады ғой. Қысылып қалады ғой. Сол себепті маған камераның алдында шынайы болу керек екен. Сол мен ойлағаным. Бұл менің алғашқы влогым, және көп ойландым, не жайлы айтсам екен деп. Басында ойлайсың ғой, андай қандай формат таңдасам екен. Сосын зерттеп қарасам, әртүрлі категорияларға бөлінеді ғой видеолар. Мысалы біреу travel блогер, біреуі там ойындарды ойнап көрсетеді. Сонда әртүрлі нелер бар ғой, направлениялар. Қандай направлениеде бағытта түсіремін десем, маған андай бұрын блогерлар көремін. Универсальный темалар болады. Кез келген адам блогында маңыздысы адамның өзі да главный герой. Ал бағыты маңызды емес. Travel ма, ойын ойнайды ма, немесе тамақ пісіре ма, ол маңызды емес. Егер солай өзіңді бір бағытта проявить ететін болсаң, сен сол бағыттағы аудиторияны ұстап аласың да, сосын сол аудитория, мысалға тамақ кулинариямен ұстап алсаң аудиторияны, тек қана сол кулинария үшін ғана келетін болады ғой сенің каналыңа. Сол кулинарияны ұстап алады біреу мысалға, и немесе travel ұстап алады, и тек қана сол аудитория, сол ғана бағытқа қызығатын болады да, сол темасы, видеоның темасына ғана. Ал бір блогерларды қараймын, олар универсальный да, қалаған тақырыбында түсіреді, сол блогер үшін көреді ғой. А мен соған әуестеніп қараймын да, мен қандай кереметші, андай қай тақырыпта түсірсе де көрермендері сол жүргізуші болған үшін көреді ғой, блогер үшін ше. Маған сол бағыт өте ұнап жатыр. Мен сол себепті қай бағытты таңдар едім деген форматты таңдар едім деп өзім ойласам, осындай универсальный аудитория жинағым келеді. Мен үшін көретін бар ғой. Менің главный герой контентті мен болған үшін же. Мен білмеймін ғой өмірімде қай кезде мен қай тақырыпты түсіретінімді адам алдын ала не болатынын білмейді ғой. Сол себепті мен қызығушылықтарым ауысып кетуі мүмкін. Бүгін велосипедте жүрсем, ертең плаванияға қызығып кетуі мүмкін мысалға. Немесе там путешествияға қызығып кетуі мүмкін ғой. Сол себепті мен бір бағытта байланып қалғым келмейді да. Еркін форматта, еркін бағытта сол өте жақсы екен. Ал егер бір бағытта қатып қалсам, мен ертең мен тек қана мысалы travel болса, тек қана travelда ғана жүргім керек болады ғой. Сонда мен аудитория жинап аламын, мысалы 100 000 подписчик. Подписчик деген ол адамдар ғой, ол адамдар сені көру үшін тіркеледі. И мен оларға всю жизнь тек қана travel көрсетемін деп обещать еткен сияқты болып қаламын ғой. Ол сосын мен басқа бағытта түсіретін болсам видеомды, мен көрмей қояды ғой сосын. Ондай аудитория ол тек бір темаға қызығатын аудиториялар болып қалуы мүмкін ше. Сол себепті мен еркін, адамның өзінің харизмасы, адамның өзін ұнатып қалатын аудитория жинасам деген арманым бар еді да. Негізі сонда жақсы ғой. Мысалға досыңыз болса, адамның досы болады ғой. Досыңызбен кездескен кезде сіз досыңызды бір нақты бір тақырып үшін ғана ұнатпайсыз ғой оны. Постоянно бір темаға сөйлескен үшін ұнатпайсыз ғой досыңызды. Қалаған тақырыпта сөйлесе бересіз ғой досыңызбен. Сондай еркіндік бар да, ондай арада. Сондай аудитория жинағым келіп жатыр ғой. Мен еркін тақырыпта өзімді мен еркін сезіне алатындай. Ал егер мен ол өзімді бір қысып қоятын болсам бір тақырыпқа, бір тематикада, мен сол темада ғана жүргім керек болады ғой. Сол тақырыптың айналасында. Мысалы, біреулер көлікті түсіреді. Тек қана көлік туралы түсіру керек болады да сосынша. Ал адам өмірінде білмейді ғой, ол ертең қалай болады. Жалпы осындай формат туралы айтатын болсам, сосын анандай тема бар тағы. Өзіңді қалай ұстау керек камерада. Көбісі камера қосқан кезде өзгеріп кетеді екен да адамдар. Камера запись басталады ғой. Сол кезде бірден өзгере кетеді екен. Ол өзі болмай қалады ғой. Мүлдем басқа адам. Мен бірнеше адамды көремін ғой былай өмірде шынайы қандай екенін. Ал камераның алдында оны танымай қаламын да мен.
сосын оның несі кетіп қалады ғой, ана ерекшеліктері, өзінің характері болады, мінездері. Сол шықпай қалады да адамның. Әрқашанда ол маска тағып алады и басқа адам болып қалады ғой, қысылып қалады ғой. Сол себепті маған камераның алдында шынайы болу керек екен. Сол мен ойлағаным. Қандай сен қиын болса да бар ғой. Өйткені сен сочинять етпесең, басқа адамның рөлін ойнамасаң, саған өмір сүру жеңіл болады ғой. Қаншалықты энергия кетірсең басқа рөл ойнауға, сен өз өміріңмен рөл ойнауың керексің, және басқа адамның рөлін ойнауың керексің ғой. Екі рөл да, сонда сен екі есе нагрузка аласың ғой. Басқа сенің мүмкін екінші рөлің ол өте қиын рөл болуы мүмкін ғой. Және қымбат рөл болуы мүмкін ғой. Мысалға, сен мүмкін жағдайың ондай жақсы емес. Ал сен финанси жағынан да жағдайың жақсы емес. Ал сен бірақ камерада өзіңді андай қымбат бір жағдайың бардай көрсетуің керексің да. Күшті көліктерде жүргендей немесе сол образды жаратуың керексің ғой. Мүмкін оның бірінші шынайы өмірінде мүмкін ондай жағдайы жоқ ша. Сол себепті бұл визуал жағынан айтып отырмын ғой. Басқа нәрселерде көп қой негізі. Басқа жағынан да көп қазір есіме түспей жатыр ше. Бір жол жүрген кезде бүйтіп миыңа келмей қалады екен ше. Мына жолды қарап жүрмін да бүйтіп. Қазір әртүрлі автобустар өтеді, былай. Ойыма бірден келмей жатыр. Кеше бір ойыма келіп жатқан еді, бірнәрсе нәрсе айтам деп мысалға. Қазір есіме келсе айтам. Жалпы қысқаша айтқанда, шынайы болуға тырысу керек. Тырысу керек дегенде, сол шынайылығыңды ұстап қалу керек қой. Өйткені адам өзі білмей қалады деген, ана камера қосылғанда бірден андай болып қалады ғой, серьезно болып кетеді, немесе өзін басқаша ұстағысы келіп кетеді ғой. Мен оны танымай қалам да. Сол себепті сондай әртүрлі қателіктерін байқап, мүмкін ол қателік па, қателік өзі білмейді. Мен үшін ол қателік та. Мен еркін форматта осындай қазір мен отырмын ғой мен ара. Осылай отырмын. Менің барымда, жоғымда осы да, мысалға. Мен осындай форматта жүріп, отырып, семчик шағып, отырып сөйлеседі ғой, былай достарыңмен отырып сөйлесесің ғой, сен ол жерде таңдамайсың ғой, қай жақтасың. Ең бастысы қасында досың бар да, ең жақын досың. Сонымен отырып сөйлесесің. Сондай еркіндік болса жақсы да, блог видеоларда. Осы блог видеоларда. Сонда сен өз-өзіңді сақтап қала аласың ғой, өз ерекшелігіңді, шынайылығыңды. Өте мен негізі жабық адаммын ғой, негізі былай мінезім ше. Көп сөйлей бермеймін, мен өте көп ойландым. Бұрыннан ойлайтын негізі YouTube ашайын ба, ашпайын ба деп. Ашқаннан кейін білесің ғой, оны ашасың. Бірдеңе деп сөйлеуің керексің камераға. Ал мен қатты сөйлегімде келмейтін адаммын, білмеймін, сөйлеуге ерінесің ба, ерінем ба, сондай сияқты бір. Бірақ өткен кез алғашқы рет өзім камераның алдына отырған кезде андай бірден басқаша болып қаламын ғой, бүйтіп ше. Не айтам деп ше, ойыма келмей қалады ғой, ойлап жүрген. Өмірде досың алдына отырсаң, сөйлей бересің ғой, шынайы диалог болған кезде ол саған сұрақ қояды, сен оған жауап бересің. Ал былай камераның алдында отырған кезде сен ол жаныңда ешкім болмайды да, саған ешкім сұрақ қоймайды да, сен өзіңнен өзің отырып сөйлеуің керексің камераға қарай, өзің тақырыбыңды біліп. Сол себепті шынайы бүйтіп адаммен отырып сөйлескен басқаша, камераның алдында отырып сөйлеген басқаша екен. Ешкім саған сұрақ қоймайды, өзіңмен өзің сұрағыңды дайындап аласың да, соған дайындалып сөйлей бересің. Бірақ дайындалсаң да қиын ше. Жасандылық болып қала ма? Ең бастысы андай тақырыбыңды білсең болды ғой деп ойлаймын. Алдын ала сөйлейтін тақырып бар ғой. Сол тақырыбыңды білуің керексің. Бүгін қай тақырыпқа сөйлеймін деп. Мен бүгінгі тақырыбым, бұл менің алғашқы видеом, сол себепті қалай бастарымды білмей, өткен кезде бір жерде отырып қалдым ғой. Бір жерде отырып түсіріп көрейін деген ғой, былай. Бір жерде отырсаң, бір ойың шықпай қалады екен ше. Қан жүгіріп тұру керек па, былай ше, былай әрі-бері қимылдап тұрасың ғой, сол кезде ойлар шығады екен да, соған мынау моментті пайдаланып, за рулем отырып, бүйтіп айналаны жүріп сөйлеп, өзіме бір ыңғайлы бір условия жаратып видео түсіріп алайын деген ғой.
Және менің ойлап жүргенім мынау видеоның бастау себебім өзім андай тұйық болғаннан кейін жабық адаммын да мен, мүмкін осылай камераның алдында сөйлеп, әртүрлі ойларымды айтып, андай еркін ойымды жеткізуге үйренемін деген ғой. Өйткені адам ойын бір бүтін қылып жеткізуде ол да бір үлкен бір жұмыс сияқты ғой. Өткен кезде мен кіммен жолықтым ғой, мен актерлік шеберлік мұғалімімен. Сол айтып қалды да, бір жұмысындағы ерекше қандай адамдар келетінін ше, жаттығуға, сабаққа. Көп андай бар екен, жағдайы жақсы, үлкен кісілер. Бірақ адамдардың алдына шыққан кезде сөйлей алмай қалады екен да, ойларын жеткізе алмайды ше. Сондайлармен жұмыс істеймін дейді. Ораторский өнер дей ма, қалай? Олай адам ашылу керек қой. Актерский мастерство. Сол себепті осындай ашылып, камераға ашылып, және де шынайы болу ғой. Шынайы мен өз қалаймын, солай өзімді еркін ұстауды үйрену ғой. Басқа біреуге ұқсамай, еліктемей, өйткені еліктеудің қажеті жоқ сияқты. Әр адамның өзінің несі бар ғой, ішіндегі характері бар, мінезі бар, стержені бар, уникальность. Мүмкін көп адамдар өзін бағаламайды ғой, недооценивает ше, ойлайды, мен біреуге қандай қызығым бар деп. Қазір видео түсірсем, менің өмірім біреуге қызық бола ма деп ойлайсың ғой, сомнение ұстап андай. Бірақ ютубқа кірсең, барлығы әртүрлі нәрселер түсіріп жатады да. Блогерлар өз жайлы түсіреді, әртүрлі развлекательный контенттер түсіреді. Сөйтіп бүйтіп қарасаң, өз жайлы түсіретін адамдарда өте жақсы қаралым жинап жатыр ғой. Былай қараймын, не жайлы түсіріп жатыр деп, қатты ондай несі де жоқ. Асырып бірдеңе істеп жатқан жан, просто камераның алдында отырып сөйлейді. Өмірде өзім тырысамын ғой, шынайы болуға, адамдармен сөйлескенде. Тырысам дегенде тырысуына қажет жоқ қой, просто жаңа айтқанымда басқа біреудің алдына келген кезде басқаша болып кетеді адамдар. Камераның алдында да сөйтіп, мынау видеода тем более екен, былай басқаша болып кетесің ше. Ал мен видеода өзім еркін ұстауды үйренетін. Және ойлайсың ғой, осы каналды ашқан не үшін ашамын деп ше. Андай бір әртүрлі бір интервьюлар түсіріп, өйстіп өзіңді түсіріп, бұны түсірмесең де болады, түсірсең де болады. Мен бірақ түсірсем ба деп ойладым ғой. Адам өсіған психологически дайын болу керек қой, бірдеңе бастау үшін. Мен қазір енді дайын болып отыр ғой, менің ойымша. Осылай камераның алдына шығып, сөйлеп үйренген. Бұған маған себеп болып жатқан, бұрын по-моему, ютубты 2005 жылда шықты ма? 2005 қой деймін, қателеспесем. 2005. Сол кезде ютуб енді шыққан кезде, әлі видеолар енді адамдар каналдар создавать етіп бастады сол кезде. Әлі қатты не қылмаған, дамымаған ғой. Сөйтіп біз көретін каналдар, ол тек қана телеканалдар, бір аз ғана ғой, бүйтіп санап білсең болады ғой. Санаулы ғана көретін каналдар бар. Конкуренция аз да. Ал қазір адамдар өздері қалаған нәрсесін көреді ғой. ютубқа кірсең, канал деген өте көп қой. Әрбір адам бір жеке тұлға ғой. Әрбіреудің айтар өз ойы бар, өзінің өмірге көз қарасы бар. Сол себепті қазір және ол тегін ғой. Тегін. ютуб деген өте мықты платформа ғой. Сол ютуб пайда болғаннан кейін қанша трансформация болды ғой мынау видеоға байланысты адамдардың көз қарастары. Бұрындары андай болған ғой, тек қана той түсіреді, туған күндер, ерекше бір күндер болған кезде ғана видео түсіретін ғой. Қазір кезде телефонда бар видео, қол жетімді. Сол себепті барлығы қазір видео түсіреді ғой. Күнде тамақ жесе де, походқа шықса да, бір шетелге барып келсе де. Мен соған видео түсірем деп арнайы
осы мына жеңіл камера алып алдым мен өзіме. Мына DJI Pocket 4 қой менде қазір. Бұрын мен фотоаппаратқа түсіретін едім. Андай фотоаппарат бар, объективмен бөлек келетін, сондай штативпен. Ол бірақ өте ауыр. Оның сапасы жақсы әрине, бірақ ана қараңғыда жақсы жүреді. Бірақ ауыр болғаннан ыңғайсыз да оны тасып жүргенге. Адамдарда мысалы телефонда видео всегда под рукой жүреді, қолында видео бит басасың, түсіре бересің. Ал мына камерамен сапасы да жақсы, және мобильность деген нәрсе бар да, ыңғайлы. Бүйтіп алып түсіріп жүре бересің ғой өзіңді. Сол себепті осындай камера алып алдым. Және петличкасы бар. Дыбысың жақсы, дыбыс деген маңызды ғой. Мен мысалы алыста отырмын да қазір. Осылай сөйлеп отырам. Көрермендер мені жақсы ести алады да менің даусымды. Сол себепті осындай камера таңдадым мен. Ал фотоаппаратқа бұл петличный микрофон салатын болсаң, оның приемнигі керек, және оның салмағы мынандай ауыр, 2-3 килограмм, және оның штативтары бар. Ана жерде жеп жеңіл және ыңғайлы тасып жүргенге. Бұл рюкзагыңа саласың да кете бересің. Зарядкасы да жақсы, 2 сағаттан көпке жетеді ғой. Форматы да жоғары форматта түсіреді. Және ойлайсың ғой, қазір түсірдім осы видеоны, келесі видео не түсірем деп, мен білмеймін не түсіретінін. Жаңағы осылай түсіре берем. Ойыма не келсе, қандай идея келсе, бәрін түсіре берем. Ең бастысы адам шынайы болу керек қой, осындай ойларын жеткізіп, ашылып. Осы психология жайлы көп ойлап жүремін мен. Адамның шынайылық жағынан көп адамдар өзі байқаған қатты қысылады екен да, бір-бірімен сөйлескенде бірден ашыламайды. Көп уақыт сөйлесіп жүрсе де ашылмайды ғой көбісі. Кей кезде мен танимын, адамдар да мен бұрыннан таниды да мен қасыма келеді ғой. Сөйлегендер андай ғой, қысылып тұрады да, сезіледі бүйтіп. Бұрыннан танисың, сонда да андай күліп бүйтіп тұрады да, сөздерді іздеп тұрады да, не айтсам екен деп ше. Ал сол кезде мен айтам ғой, ол өзіңді еркін сезін деп. Өйткені неден ол адам өзін қысады ше. Қысудың қажеті жоқ сияқты. Сен үйіңде қалай сөйлесесің, ата-анаңмен, әпкелеріңмен сен өмірде де солай сөйлескен жақсы сияқты. Басқа образға кірмей. Осы жайлы ойлап қойғанмын ғой өткен кезде. Адамдар өзі бір мінез болу керек қой, бірақ бірнеше мінез болып қалады да. Өйткені әртүрлі образға келу үшін адам тырысады ғой, энергиясын жоғалтады. Басқа образды сөйлеу үшін ойланады, не сөйлесем екен деп. Ал егер өзіңмен өзің болсаң, қатты энергия кетпейді деп ойлаймын ше. Өзіңмен өзің болсаң, ештеңе сочинять етпейсің да. Ал сочинять етсең, сен бәрін есте сақтау керексің ғой, оның сосын. Уақыт өткеннен кейін сен жалған айтқан болсаң, жалған айтқаның подставить етеді ғой. Сол себепті шындық айтсаң, ол басқа образ жаратпай, осылай шынайы болып жүрсең, энергияң көп кетпейді ғой. Және мен осындай еркін формат таңдаған себебі дайындықсыз түсіргім келеді ғой. Өйткені көп нәрсеге дайындала берсең, сен түсіретін видеоңнан бөлек тағы дайындыққа уақыт көп кетеді ғой. Сол себепті еркін формат жақсы да. Сен жүріп түсіріп кете бересің, түсіріп кете бересің. Егер барлығы идеально болсын десең, керемет әдемі. Ол видеодан бөлек тағы сен дайындалуың керексің. Оған да уақыт кетеді ғой, энергияң кетеді. И сен жалғасың ондайдан сосын андай. Постоянно сен идеально болып жүре алмайсың ғой. Керемет болып. Мысалы күнде видео түсіретін болсаң, күнде сен әдемі болып жүруің керексің ғой. Әдемі болуың керексің. Күнде біреулер боянады ғой, бояну керек, дайындалып. Ал мен осындай еркін формат таңдағанымда себебі осындай жан-жақтан қарасаң, бәр жағынан ыңғайлы ғой. Түсіресің, как есть түсіресің ғой, осылай бар түсіре бересің, осылай ойыңды айтасың. Мысалға, мен 5 жыл бойы күнде жүгірдім ғой, соны мысалға келтірейін. Мен үйге беговой дорожка алдымнан жүгіретін жол бар ғой. Көп минустарын байқадым да, далада жүгірген кезде қандай адамға қиындықтар әкеледі.
Мысалға шығасың, иә, таңертең тұрасың, жүгіріп киінесің, далаға шығасың. И сен ойлайсың ғой, қай маршрутпен жүгіремін деп. Сосын оны ойланасың, бірінші қиындық. Мейлі, сосын біліп аласың оны. Сосын жүгіріп жатасың да далада. Светофорға келіп қаласың ғой. Светофорға келесің, сен темп, ритмің бұзылады да. Қызыл жанады ғой. Сол қызыл жанады, сен тоқтайсың, ритмің бұзылады. Күтіп тұрасың бүйтіп. Деп ырсылдап тұрасың да. Сосын жүгіріп бара жатасың. Сосын қайттан скорость жинайсың да, жүгіресің. Одан кейін жүгіріп бара жатсаң, тротуарда адамдар шығады ғой. Оларды бүйтіп обход жасайсың, бір жерлерде скорость тастайсың. Сөйтіп қарасаң, ыңғайсыздығы көп ше. Далада жүгіргеннің. Және де одан басты бөлек қиыншылығы. Не болып кетті. Одан басты бөлек нәрсе, ол қиыншылық. Сен егер жүгіретін жерің алыста болса, сен ол жерге баруға уақыт керек қой. Біреулер барып специально фитнесқа барам деп арнайы сол жерге барады ғой. Оғанда уақыт кетеді. Егер ол алыста болса, сосын пробка болып қалса, пробкада отырасың, сосын барасың. Мысалға сен жаттықтану уақытың мысалы 1 сағат болса, арнаған. Сен ол жерге баруыңа мүмкін 40 минут 1 сағат, үйден шығып барған, сосын қайтып келгенде 1 сағат, сөйтіп жалпы 3 сағат болады ғой. Үйге арналған беговой дорожканы мен алған себебім, сол үйде мен ойыма келеді ғой жүгіру жайлы. Барам 40 минутта. Жиналам, кроссовкиімді киемін. Бірден тұрам да жүгіре бастаймын ғой. Сонда 40 минут алады ғой. Дайындалғаным 5 минут, жүруім бірге 40 минут. Сөйтіп 45 минуттай уақыт кетеді, сосын душқа түсесің, оған 10 минут. 1 сағаттың ішінде үлгересің ғой, соның бәрін істеп. Қол жетімді болса, сондай жаттықтану тастап кетпеу үшін, жаттықтану үшін. Егер доступно болса, қиыншылықта жолыңда аз болса, жақсы екен да. Ойыңа келді, істейсің и кете бересің. Осылай очки негізі сапасы өте жаман екен. Андай бүйтіп шынайы былай табиғаттың өз түсінде көргің келеді ше. Тап-таза топтан қамлаған киіп алыппын, ұмытып кеттім ғой шежуді. Түсін бұзады ғой, былай шынайы табиғи түстерді. Және андай очкилер болады ғой, бір түрлі түсте сары, қара, сондай да маған ұнаған жоқ. Өткен кезде киіп көрдім. Былай табиғаттың өз түсінде көргің келеді ғой, ал олар түсті өзгертіп тастайды. Біреу сап-сары болып кетеді, тонировка болып қалады ғой ондай. Видеода цвет өзгеріп кетеді ғой, бұл жерде сондай ғой. Мен сол себепті осылай табиғатта өз түсінде көргенін айтшы маған. Жасылды жасылдай, көкті көктей, осылай керемет қой. Бұлдырамай. А то мынандай очки тағып аласың, качестволары андай ғой. Пластмасса, бұлдырап тұрады бір. Бәрібір андай. Тұнық болмайды ғой. Түстері өзгереді, кішкене резкісі кетеді.